Бүгін еліміздің өркендеуіне сүбелі үлес қосып жүрген жоғары оқу орындарының 200 мұғалімі үздік оқытушы атағына ие болды. Министр Жұмағұлов әріптестерін құттықтап, 2000 айлық көрсеткіш есебінде сыйақы мен төсбелгі тапсырды. Жалпы 2012 жылдың үздік мұғалімі атағына 97 жоғары оқу орнынан 500-ден астам өтініш түскен. Байқау жеңімпаздарының тең жартысы физика, математика, биология, медицина, химия ғылымдары салаларынан. Ал 31 оқытушы педагогика мамандығы бойынша. Үздік ұстаздар енді ғылымы мен білімі дамыған әлемнің 15 елінің үздік жоғары оқу орындарында тәжірибеден өтпек. Мен де осы 2012 жылдың үздік оқытушысы атанып отырмын. Мен өзім жалпы бақытты санаймын. Ары қарай да бұл негізгі біздің мақсатымыз, ары қарай Қазақстанның ғылымын болашақта дүниежүзіне басқа елдерге де таныту.